Тоғызқұмалақта Назарбаев зияткерлік мектептердің оқушылар арасында ұйымдастырылған республикалық сайыста сыр өрендері жеңіс тұғырынан көрінді. Олар бір алтын, бір қола медаль олжалап, командалық есепте екінші жыл қатарынан чемпион атанып отыр. Тоғызқұмалақ спорты жеткіншектің зердесін дамытып, қиын сәтте тосылмай тез шешім қабылдауға баулиды. Сондықтан өңірдегі жетекші білім ошағында арнайы үйірме ашылып, жүйелі түрде жұмыс істеуде. Соның нәтижесінде жыл сайын зияткерлік мектеп оқушылары озық ойлы өрендер арасында үздік атанып келеді. Биылғы сайысқа еліміз бойынша 100-ге жуық оқушы қатысты. Айтулы бәсекеде өңір атынан зияткерлік мектептің 4 оқушысы сынға түсіп, жоғарғы өреден көріне білді. Яғни 10-12 сынып оқушылары алтын қола медальдарды иеленген. Нәтижесінде жалпы команда көрсеткіш бойынша сыр жастары көш басынан көрінді. Сайыста топ жарған Жұлдызай Мұңайтпасова 9-құмалақты 8 жасында меңгеріпті. Екінші сыныптан бастап қатыстым. Осы арқылы мен өзімнің математикалық және де логикалық дағдыларымды жақсарттым. 10-11-12 сыныптар арасында өткен бойынша мен бірінші орынды иелендім. Яғни 7 турда 7 ойыншымен ойнадым, және де осы арқылы 7 ұпай иеленіп, бірінші орынды иелендім. Екі оқушымыз, бірінші Мұңайтпасова Жұлдызай бірінші орын алса, екінші Райынбек Досымжан үшінші орын алды. Енді 7-ші астағы екі оқушымыз, олар 4-5 орындарға ие болып, қорытындысында біздің мектебіміз 1 орынға ие болды. Бірнеше оқушыларды чемпион қылып, спорт шебері қылып шығардым. 9-маққа қатысқан оқушылардың барлығы жоғарғы оқу орнына жақсы түседі.